Достар, қайырлы күн. Сіздермен бірге Мадина. Бүгін сіздерге бірінші жасағаннан шығатын ажурный блинчикидің рецебін ұсынамын, әрі дұрыс жасалу ережелерімен бөлісемін. Міндетті түрде ережелерді сақтасаңыздар, сіздерде осындай керемет блинчики шығатын болады. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Сұрақтарыңыз болса, пікірге жазып кетсеңіздер болады. Ең алдымен құрғақ ыдысымызға 4 жұмыртқамызды салып аламыз, және де мен 6 ас қасық қант қостым. Егер де тәттіні ұнатпасаңыздар, қантты азырақ қоссаңыздар да болады. Және де жарты шай қасық көлемінде тұзымызды қосамыз. Осы массамызды енді венчиктің көмегімен араластырып аламыз. Миксерді қолдансаңыздар да болады. Ең бастысы біркелкі болып араласуы керек. Массамызды біркелкі етіп араластырып алғаннан кейін илегіштен өткізе отыра ұнымызды қосамыз. 400 грамм ұн қосатын боламыз. Ұнды аз ғана мөлшерден бірнеше бөліктерге бөле отыра қосамыз. Ұнымызды қосып араластырып алғаннан кейін сүтімізді қосамыз. 400 мл сүт қосатын боламыз. Сүтіміз міндетті түрде жылы болуы керек. Осыны сақтаңыздар, сүт міндетті түрде жылы болуы керек. Менде үйдің таза сүті, яғни домашнее молоко, дүкеннің де сүтімен жасауға болады. Дүкеннің сүтімен дайындайтын болсаңыздар, сәл ғана ас содасын қосып жіберіңіздер. Сол кезде сіздерде міндетті түрде ажурный блинчики шығады. Осылай ұнымыз бен сүтіміз біткенше кезек-кезекпен қоса отыра араластырып аламыз. Тағы бір ереже, ұн мен сүтті бірден қоспаймыз. Бірден қосатын болсаңыздар, сіздің қамырыңыз түйіршіктеліп қалады, яғни комочектер пайда болады. Сол үшін сізде біркелкі масса шығуы үшін біртіндеп осылай бірнеше бөліктерге бөліп қосып араластыратын боламыз. Ұнымыз бен сүтімізді толықтай барлығын қосып араластырып алдық. Келесі кезекте суымызды қосамыз. 400 мл су қосатын боламыз. Тағы бір ереже, су міндетті түрде жаңадан қайнаған болуы керек. Ыстық суды құямыз. Судың барлығын бірден қоспайсыздар, осылай араластыра отыра суымызды құйып шығамыз. Суымыздың барлығын қосып араластырып алғаннан кейін, ең соңында біздің сұйық майымызды қосамыз. Менде күнбағыс майы, 3 ас қасық күнбағыс майын қосамыз. Біздің массамызды толықтай араластырып аламыз. Біздің блинчикке арналған массамыз дайын. Біздің массамыз осылай сұйық болып шығады. Келесі кезекте құймақтарымызды пісіретін боламыз. Ең басты ереже, табамызды жақсылап қыздырып аламыз. Мен бірден құймақтарымызды құйып пісіріп жатырмын. Менде антипригарный таба болғандықтан май жаққан жоқпын. Және де ең басты ереже, блинчиктеріңіз ажурный болып шығуы үшін сіздің газыңыздың асты отымыз қатты тұруы керек. Байқасаңыздар, менде бұл бірінші құймақта көптеп тесіктер пайда болған жоқ құймақта. Мен табаны соңына дейін қыздырған жоқпын. Қазір келесі құймақты пісіріп көрсететін боламын. Егер сізде отыңыздың асты баяу тұрса, не болмаса табаңыз соңына дейін жақсылап қыздырып алмасаңыз, міне осындай блинчиктеріңіз дұрыс шықпауы мүмкін. Видеодан байқағандарыңыздай, менде таба толығымен қызған, отымыздың асты қатты тұр. Отымыздың асты қатты тұрғаннан кейін, міне құймағымызды құйған кезде бірден көптеп көпіршіктер, яғни тесіктер пайда болды. Біздің блинчигіміз ажурный болып шығатыны осыдан. Осыны ұмытпаңыздар. Отымыздың асты қатты тұруы керек. Барлық құймақтарымызды осылай пісіріп аламыз. Видеоны соңына дейін көргендеріңізге рахмет. Астарыңыз дәмді болсын. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Сіздермен бірге болған Мадина. Сау болыңыздар.